Ассаламу алейкум, құрметті спорт сүйер көрерме. Эфирде бәйге бағдарламасы. Аймақ спортындағы елеулі жаңалықтармен таныстыратынмен Әділжан Бердібек. Олай болса, алдағы минуттарда біздің арнамен бірге болыңыздар. Футболдан ел біріншілігінің 22-ші турында Қызылорданың Қайсары Ақтөбеге қонаққа барды. Үздік бестікке ену үшін екі командаға да жеңіс ауадай қажет. Сондықтан алаңға ең тәжірибелі ойыншыларын шығарды. Қос қарсылас арасындағы тайталасты біздің түсіру тобымыз таспалап қайтты. Мың шақырымнан астам жол жүріп, қасқырларға қолдау көрсетуге Сыр өңірінен 80-нен астам жанкүйер барды. Қайсар алға деп ұрандатқан қызылордалықтар сүйікті командасының жеңіске жететініне сенді. Қашанда қолдау көрсетуге әзір екендіктерін көрсетті. Мына Қайсарымыз намысты бермей, Қайсарлан көрсін, намысын ойнасын. Сол себепті мынау келген қазақтарымызға гол бітсін. Мына Қайсар намысты бермей ойнап, осы еңбегімізді ақтап, ауылға жеңістен қайтсақ деген ойымыз бар. Ақтөбе қаласы нағыз футболдың отаны. Футболды өте жақсы сүйетін қала және атмосфера да өте тамаша болатын сөзсіз. Дегенмен де жергілікті Ақтөбе командасы фаворит есебіне саналғанмен іс жүзінде басқаша өрбу мүмкін. Оны ойын көрсетеді. Қос команда бұған дейін өзара ел біріншілігінде 37 мәрте кездесіпті. Соның 17-сінде ақтөбеліктер жеңіске жетсе, 5-еуінде ғана қасқырлықтар 3 ұпай еншіледі. Ал 15 кездесу тең аяқталған. Статистика алаң иелерінің фаворит екендігін айғақтайды. Дегенмен турнир кестесінде бұл командалар иық тіресіп келе жатыр. Сондықтан жеңіске жеткені үздік бестікке енуге мүмкіндігі бар. Қазақстан Премьер Лигасының 22-ші туры, яғни 2-ші айналымның соңғы ойыны. Екі команданың арасын қазір 1 ұпай бөліп тұрғандықтан екі команда ішінде жеңіс ауадай қажет. 3 ұпай үшін талас қазір қарқынды жүріп жатыр. 13-ші секторда қазір Қазақстандағы барлығы танымал. Қайсарлықтар жеңісті қолдан бермейді деген сенімдеміз. Жергілікті жанкүйерлердің қысымы қайсарлықтардың еркін ойнауына кедергі жасады. Алғашқы минуттарда допты бақылауында ұстай алмай, қарсыластарының айып алаңына енуіне мүмкіндік беріп қойды. Қақпашы Марсел Ислам клубтың шеберлігімен допты тиген жеріне жетпеді. Қайсарлық жартылай қорғаушы Асхат Тағыберген бірнеше маусым Ақтөбе сапында доп тепкендіктен ол бұл алаңды жатырқай қоймады. Тайм ортасына қарай жүйелі шабуылдар ұйымдастыруға ұйытқы болды, өзі де соққы жасап көрді. Тіпті қонақтар гол да соқты, бірақ төреші ойын тәртібі бұзылды деп есепке алмады. Ойынның екінші бөлігінде алаң қожайындарын қарқыны тіпті үдей түсті. 70-ші минутқа дейін қақпасын құрғақ ұстаған қайсарлықтар қарсыластарын тек тәртіп бұзумен тоқтатып жатты. Сондай айып соққысын бірін тамаша орындаған команда капитаны Александр Семчевич есеп ашты. Араға 3 минут салып қайсарлық қорғаушы Ильяс Әмірсейіттің қателігін ұтымды пайдаланған Руслан Валиулин есепті еселеді. Екі голдан кейін жерлестеріміз жанталаса шабуылға шықты. Қарсыластардың айып алаңына еркін енген Братислав Пунашевті ақтөбелік қақпашы шалып жықты. Төреші 11 метрлік айыптауын белгіледі. Пенальтиден Асхат Тағыберген мүлт кеткен жоқ. Есепті қысқартқаннан кейін Асхат Тағыберген тағы ойын ережесін бұзып алаңнан қуылды. 10 ойыншымен қалғанына қарамастан қайсарлықтар шабуылға лап қойған, бірақ еш нәтиже шықпады. Есесіне алаң қожайындар соңғы минутта 3-ші голын соғып жеңіске жетті. Қорытынды есеп 3-1. Там не успели перестроить. Ойынның басында алаңға үйренісе алмай допты ұстау басымдығын қарсыласқа беріп қойдық. Екінші таймда ақтөбеліктердің қарқыны тіпті жоғары болды. Біз де қорғаныста жиі қателестік. Коробкин жарақат алып Асхат Тағыберген алаңнан қуылуы біз үшін үлкен соққы болды. Дегенмен ақтөбеліктер осыдан кейін еркін ойнауымызға мүмкіндік берді, бірақ гол соға алмадық. Понятно было, что она очень важная для распределения мест. Турнир кестесіндегі орын үшін өткен ойын екендігі түсінікті. Оның үстінде ежелден қарсыласпыз. Кездесу өз алаңымызда өтіп жатқандықтан жеңіске жетуіміз қажет болды. Допты көбірек ұстай алдық, ұтымды шабуылдар ұйымдастырдық. Соның арқасында жеңіске жеттік. Қайсарлықтар осы ойыннан кейін 24 ұпаймен 8-ші орынға тұрақтады. Алда 3-ші айналымның ойындары, яғни жоғары сатыдан көрінуге әлі де мүмкіндік бар. Жанкүйерлер үмітін ақтау үшін сәтті өнер көрсетуі керек. Қайсарлықтар Ақтөбені ұпай еншілей алмай жанкүйерлерін жабырқатқанымен оның ізбасарлары Тараздан сүйінші хабармен оралды. Еліміздің үздік ойыншысы, ұлттық құрама капитаны Бауыржан Исламханның жүлдесіне арналған жасөспірімдер арасындағы турнирде Қайсар мектебінің шәкірттері екінші орынға ие болды. Тараз қаласындағы аяқ доп аламаны 2008-2009 жылдар туылған жасөспірімдер арасында ұйымдастырылды. Мақсат еліміздегі балалар футболын дамытып, жаңа белеске көтеру. Ұлттық құрама капитанының бұл бастамасы жыл сайын лайықты жалғасып келеді.
Үркен жарысқа алғаш рет қатысқан сыр өрендері аймақ намысын қолдан бермей, жүлделі екінші орынды жеңіп алды. 2008 жылғы балдар Таразы қаласында Таразы командасымен кездесіп, финалда 2-2 есебімен ұтылып қалдық. Балдар жақсы ойын көрсетті. Ойынына ұтылса да намысын бермей, поледа тырысып, бәрін салды. Байша балдар деген рахмет, көп-көп балдарға деген. Жалпы Қайсар футбол клубының базасында бұл топта 18 бала жаттығады. Келешек чемпиондар аптасына 3 рет білікті бапкерден тәлім алады. Болашағынан зор үміт күттіретін жас футболистердің бірі Әли Әбілқасым. Оның басты арманы отандық футболдың дамуына үлес қосып, үздік ойыншы атану. Біз Тараз қаласынан 2-1 есебімен ұтылдық, екінші орын алдық. Мен Қазақстан футболисті болғым келеді, Криштиану Роналду, Месси сияқты. Қазақстан атын шығарам. Әулиеата жерінен жеңіспен оралған жас жеткіншектер ата-аналарының үкілі үмітін ақтады. Себебі бұл тынымсыз дайындық пен төгілген тердің нәтижесі. Біздің енді балдарымызды футболға берген себебі баламның өзінің қалауы болды. Еліміздің көк туын желбіретіп, атын әлемге әйгілі асқақтатуға осы баламның өзінің арманы бар. Футболист болсам ба деген. Сол арманның орындалу жолында футболмен айналысқанына 5 жыл болды. Өте қуаныштымыз. Екінші орын енді келесі жолы бірінші орын алады деп үміттенеміз. Сонымен Тараздағы тартысты додада команда шабуылшысы Әділхан Торғай үздік ойыншы атанса, Расул Жақат турнирдің үздік қақпашысы номинациясының иегері болды. Мені командамда Варди деп атайды, өйткені ол Англия құрамасындағы үздік ойыншылардың бірі. Мен Тараз қаласына барып, сондай үздік ойыншы атағын алып келдім. Менің арманым үздік қақпашы болып, әлемге өте танымал болу. Мені барлығы Чонни Асмен өтейді. Себебі бұрынғы орыс қақпашы Левиешін сияқты мықты болсын деді. Мен де осы менің арманым үздік қақпашы болып әлемге танылу. Команда сапындағы барлық баланың арманы еліміздің көк байрағын халықаралық ареналарда биіктен желбірету. Сыр футболының болашағы міне осы балғындар. Оларға тек сәттілік тілейміз. Хабарымызда аймағымызда өткен байрақты бәсекемен жалғастырамыз. Республикалық мектеп оқушылары мен колледж студенттері арасындағы 9-шы жазғы спартакиада мәресіне жетті. 4 ай бойы еліміздің барлық аймағынан қатысқан командалар спорттың 47 түрі бойынша өзара мықтыны анықтады. Спартакиада еліміздің бірнеше қаласында өтті. Соның ішінде 16 спорт түрі бойынша жарыстар Сыр өңірінде ұйымдастырылды. Бәсекенің барлығы тартысқа толы болды. Жас спортшылар өз аймақтарының намысын абыроймен қорғау үшін бар күш-жігерін салды. 9-шы жазғы спартакиаданың мәреге жетуімен шын жүректен құттықтаймын. Өздеріңізге белгілі спорт ел намысы, бейбітшіліктің елшісі. Мінекей бүгін сонша біздің жас спортшыларымызда осы спортқа деген сүйіспеншіліктердің арқасында Алаштың анасы Сырда бас қосып, елдің ортақ тарихына қосқан Сырдың тарихымен, шежіресімен осы күндері танысты деп ойлаймыз. Бүгінгі жарыс өзінің барлық діттеген мақсатына жетті. Баршаларыңыз осы күндері болашақта спорт арқылы елдің намысын биік тұғырларда көтеретін жас спортшылардың өсіп келе жатқандығын дәлелдедіңіздер. Сайысқа 6000-нан астам оқушылар мен студенттер қатысты. Спартакиада қорытындысында ең көп жүлде жинаған түркістандықтар топ жарса, екінші орын Алматы облысының жас спортшыларына бұйырды. Ал үздік үштікті сыр бойлықтар түйіндеді. Спартакиаданың жалпы ұйымдастыру жағы жақсы, жоғары дәрежеде өтті, жоғары деңгейде барлық марапаттар орынды деп білеміз. Барлығы жеңіскерлер өздерінің тиісті марапаттарымен марапатталды. Біз өте қуаныштымыз. Қызылорда облысының спорттық командасы үшінші орынға иеленді. Жалпы біздің облыстан 1000-ға жуық оқушы қатысты. Соны бүгінгі нәтижесіне жек көріп, қазір үшінші орын иеленгенімізге өте қуанып жатырмыз. Енді ары қарай да біз бұл спортты ары қарай дамытып, спорт түрлерін көбейтіп, ары қарай да қолдауға, спортты қолдауға біз өзіміздің ықыласымызды білдіреміз. Балаларымыздың дені сау, салауатты өмір салтын сақтап, мектепті жақсы үздік оқығанына біз сондай бір мақсат қоямыз алдағы уақытта. 2 жылда бір рет қысқы және жазғы спорт түрлерінен өтіп тұратын спартакиадаға қатысушылар саны жыл өткен сайын артып жатқаны байқалады. Қатысушы саны артқан сайын бәсекелестіктің де артары айқын. Бәсекелестік артқан жерде ғана нәтиже болады дейді ұлттық ғылыми практикалық дене тәрбиесі орталығының басшысы Садық Мұстафаев. 47 спорт түрінен 57 жарыс өткіздік.
енді жаңа айтып кеттім, 6000-нан астам қатысушы қатысты. Барлық жарысты жоғарғы дәрежедегі төрешілермен ұйымдастырылып, 14 қалада, облыс орталық қалаларында ұйымдастырылды. Бұл тек қана бір ғана қалада емес, өйткені барлық облыстарды, қалаларды біз қамтуға бел буып, осы бағытта жұмыс жасаймыз. Осы спортты болашақта мұнан да деңгейін жоғары ұйымдастырып өткізуге біз сол мақсатта жұмыс жасап жатырмыз. Дүбірлі дода жастар арасында салауатты өмір салтын насихаттап қана қоймай, жас спортшылардың кәсіби шыңдалуына сеп болғаны анық. Астана қаласында теннистен жасөспірімдер арасында өткен ел кубогында сыр бойлықтар қола жүлдегер атанды. 12 жасқа дейінгі жас спортшылар сынға түскен сайысқа 18 команда қатысты. Жерлестеріміз 7 ойынның біреуінде ғана жеңіліп, 3-ші тұғырдан көрінді. Сыр спортшылары Шығыс Қазақстан өңірінен де олжа алғайтты. Өскемен қаласында мүмкіндігі шектеулі спортшылар арасында жеңіл атлетикадан өткен ел чемпионатында жерлестеріміз аймақ қоржынын 23 медальмен толықтырды. Қызылордалықтар қанжығасында 15 алтын, 6 күміс, 2 қола. Сонымен қатар айта кетейік, қос бірдей спортшымыз Даяна Федосова мен Виктор Гуревнин осы бәсекеде Қазақстан Республикасының спорт шебері нормативін орындады. Спорт сүйер қауым үшін жағымды жаңалық. Санаулы күндерден кейін Қызылордада жасөспірімдердің 2-ші республикалық ауыл жазғы ойындарының жалауы желбірейді. 4 жылда бір рет өткізілетін бәсекеге 14 облыстан 2000-ға жуық спортшы қатысады деп күтілуде. Спорттың 10 түрін қамтитын сайыстың салтанатты ашылуы 18 тамыз күні 19:00-де Евразия спорт кешенінде өтеді. Ардақты ағайын, осы тұстан бәйге бағдарламасы бүгінгі шығарылымын аяқтайды. Спортты жаныңызға серік етіп, бағындырар белестеріңіз көп болсын.